93-94 жылғы журнал түсіп отыр. Менің қолыма адамдарды көрсетпей қойық. Жалпы сол кездегі мұғалімдердің әділдігін қараңызшы. Мына жерде 1 деген баға тұр да, мына 1. Мына жерде тұр 1 деген баға. 2-лер тұр, 3, 4. Қазір деген 2 жоқ болып кетті ғой. 3, 4, 5. Балалар дымыс емес еді. 3-ті қоя береді. Балалар біледі уже. 3 қойып бересіз ғой деп. Оңай. Ала саламыз ғой деп жүр. Мыналарда 1 деген бағалар бар мысалы. 2-лер, 3-тер бар. 2, 3. Сондықтан былайша айтқан кезде 20 жыл бұрын, 30 жыл бұрын осындай мұғалімдеріміз де, жүйе де енді әділдікке жақын болды. Қазір 1 деген баға жоқ болып кетті. Әрине, бірақ 4 балдық бағалау жүйесі бар. 2, 3, 4, 5. Бірақ кім қазір 2 қойып жүр? Шынайы бағалау бар ма? Әділдік бар ма? Қазір ата-аналар да бағаға құмар болып кетті. Мұғалімдер де 3-ті қойып